Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қарағандыда неге қоқыс өңдейтін зауыт жоқ? Заводской елді мекенінің тұрғындары қашан жолға жармақ? Әкімдіктің халықтың төсеген жолын жекенің қолына неге өткізді? Әскери қызметкерлерді оқыту барысында атыраулық азамат суға тұншығып қаза тапты. Қарағандыда қоқыс өңдейтін зауыт қашан болмақ? Осыдан бірер жыл бұрын билік өкілдері облысымызда мұндай зауыттың жобасы іске асырылады деген болатын. Алайда іргетасы әлі күнге дейін қаланған да жоқ. Жобасы ауада қалқып тұрған зауыттың беймәлім сыры мен қоқыс сыны туралы тілшіміз таразыға салды. Қарағанды қаласында қоқыс өңдейтін зауыт туралы ең алғаш рет 2000-ші жылдары айтылған болатын. Қаржылық дағдарысқа байланысты жоба ол кезде іске асқан жоқ. 2010-шы жылы аталмыш мәселе тағы да көтерілді. Бұл жолы құны бірнеше миллиард теңгені құрайтын жобаға неміс инвесторлары қызығушылық білдірген. Алайда басы таудай болып басталған жобаның соңы құрдымға кетті. Себебі бюджетте қаражат жоқ. 2010-шы жылы аталмыш мәселе тағы да көтерілді. Бұл жолы мәселе Сарыарқа корпорациясы арқылы шешілмек болды. Есте Мырзаға тапсырмады берілді. Тіпті алдын ала алаңдарда белгіленді. Жоба жүзеге асу кезеңі де болды. Бірақ экономикалық құрамы шешілген жоқ, сондықтан тоқтатылды. Қарағандыда қоқыс қалдықтарын өңдейтін бір ғана зауыт бар. Ол қаламыздағы ресайклинг компаниясы. Оның қызмет көрсету аумағы қала мен Сұрыптау ауданына кіреді. Яғни компания облыстың барлық аудандарына қызмет көрсетпейді. Ең басты мәселе сол, тұрғындар қоқысты жәшіктерге сұрыптап салу жағынан келгенде енжарлық танытады, дейді компания мамандары. Тек дүкендер мен жеке секторлар ғана қоқыстарды сұрыптап салады. Тұрғындар арасында біз үгіт-насихат жұмыстарында жүргіздік. Қоқысты әртүрлі контейнерге сұрыптап салу жөнінде ақпараттық парақшаларды тараттық. Бар болғаны бір-екі адам ғана айтқанды тыңдап, қоқыстарды дұрыс салса, көпшілік керісінше бұрынғы әдеттерінен әлі күнге дейін арыла алмай келеді. Бүгінде көшеде шашылып төгіліп жататын қалдықтарға жұртшылықтың көзі үйреніп кеткен. Көрсе де көрмеген болып өте шығады. Ал Майқұдық ауданының тұрғындары қоқыстан көз ашқан емеспіз деп ашынуда. Бұл тасып төгіліп жатқан қоқыстардың бір ғана мысалы. Ең бастысы, қоқыс төгетін контейнерлер бос тұр, ал оны қоршаған қоршаудың сыртқы жағында үйіліп жатқан қалдықтарда есеп жоқ. Темекі тартқанда ғана ұстап алады, бітті. Ал мусор нені сорчкіден де терезеден де лақтырып жататын мысалы. Машина терезесінен оның ақынды жұмыс істеу керек қой. Қиған ағаштарды өз мезгілін алмайды. Әр адамның өзінің азаматтық санасы болу керек. Азаматтық сана қалыптасқан жерде әр уақытта тәртіпте болады, тазалықта болады, мәдениетте болады. Сондықтан біздің мәдениетіміздің бастауы болып саналатын қаланың тазалығын баршамыз болып, халық болып қолға алғанымыз дұрыс деп айтқым келеді. Мусорный контейнер әкеледі, әкетеді, а қиған ағаштардан оны бері жатады сөйбеді. Адамзат баласы өзінің саналы ғұмырында жер анаға қиянат жасайтын ең жоғарғы тіршілік жан иесі болып табылады. Өзіміздің өмір сүріп отырған ауамыз бен қоршаған ортамызды ластауға келгенде біз алдымызға жан салмаймыз. Мынандай қоқыс контейнерлерінің қасындағы үйіліп жататын қалдықтар бүгінгі таңда 100 килограммнан асатын болған. Тұрмыстық қалдықтарды жою бүгінгі таңда өте өткір күйде тұрған мәселе. Бұл біздің қаламыз үшін ғана емес, бүкіл еліміз үшін де маңызды. Бірінші мәселе олар үлкен аумақты алып жатса, екінші мәселе олар жою кезіндегі ауаға таралатын түрлі газдардың адамға кері әсер етуі. Қазір республикамызда 6325 елді мекеннің 4525-інде ғана қатты тұрмыстық қалдықтар мен күл қоқыс төгетін арнаулы бөлінген полигондар бар. Оның тек қана 6.8%, яғни 307-сі ғана заңдастырылған. 6325 елді мекеннің 1558-інде ғана күл қоқысты арналып полигондарға таситын кәсіпорындар бар. Ал басқа қалдықтар үй іргесінде немесе елді мекен маңында шашылып жатыр. Аталмыш мәселеге байланысты эколог мамандардың пікірін сұрау үшін экология департаментіне де бас сұқтық. Өкінішке қарай маман пікірін тыңдау мүмкін болмады. Кабинетте кең креслоға жайғасқан табиғат жанашырлары бір сұраққа жауап берудің орнына бір кабинеттен екінші кабинетке сілтеді де отырды. Бас ауырмастың балтыры сыздамас деген осы. Тек бір белгілі жайт, біздің қаламыздың қоқыс орталығына айналып бара жатқандығына билік өкілдері мен эколог мамандардың дабыл қақпайтынды қынжылтады. Меруерт Балкиева, Айжарқын Сейсен, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Күнгейліктердің өздері төсеген тас жолын биліктен сұрағаны кеше еді. Заводской елді мекенінің тұрғындары да шулап жатыр. 25 жыл бұрын өз қолдарымен салған соқпақтың үстінен құрылыс жүріп, кесірінен халық қалаға жете алмай отыр. Ал атқамінерлер жұрттың қалтасын жұқартқан жол заңсыз салынған дейді. Мәселені тілші анықтап көрген еді.
Петровна, не надо этого, не надо. Нам нужна дорога. Нам зачем нам это нужно? Мы там проехать, вот, а если вот было бы там, наверху, поймите. Заводской елді мекенне ел тәуелсіздігін алғалы жаңа үйлер бой көтеріле бастаған еді. Әкімдіктен жер үлестірген халық тоқ пен жылу құбырларын да өз күштерімен тартқан. Одан қалса қоғамдық көліктің өзін айғай-шумен қатынатыпты. Вот по этой дороге. Қалаға осы жалғыз жолмен ғана шыға аламыз. Біз өзіміз жасаған соқпақтың дәл үстіне құрылыс жүргізіп жатыр. Бұл дұрыс па? Ол аздай тұрғындар балаларын мектеп пен балабақшаға жеткізер жолды да өздері төсеген. Бірақ қомақты қаржылар бүгінге желге ұшқандай. Өйткені жалғыз аяқ жол үстіне құрылыс жүріп, асфальт қақ ортасынан жарылған. Айналма жолды айналудан шаршаған жұртшылық әкімдік табалдырығын тоздырғанын айтады. У каждого есть ребенок. Они говорят, это по генплану. Вот эти участки все по генплану. А вот это вот кто? Генплан же составляется, наверное, с учетом жителей должен. Ну, я понимаю так. Вообще любой зимний участок. Ал мән жайды тек тілшілерден естіген шенеуніктер бір-біріне сілтеп әлек. Нақты жауап беруден қашқақтаған атқамінерлер мамандардың тексерісті енді бастағандарын айтып, күтулерін сұрады. Сондықтан да күнбіз халықтың перзенттерін айналма жолмен жетектеп, кезіндегі еңбектері еш болғанына көнуден басқа амалдары жоқ. Ажар Молдашова, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қауіпті мамандықтардың қатарына құрылысшылар мен кенші қызметкерлері еніп отыр. Бүгінде бұл салаларда білім алып өмірін қатерге тіккізгісі келмейтін жас болашақ мамандар аз емес. Көбіне қағазбен жұмыс жасайтын жеңілдіктің үстімен жүргісі келетін жас түлектер кеншілерге керекті жағдайдың жоқтығынан бұл мамандыққа түсуге құлшыныс танытпайды екен. Ал жарты ғасыр кен орнында қызмет еткен жұмысшылар қауіптің көптік техниканың жоқтығынан деп жорамалдай. Жыл басынан бері Қазақмыс корпорациясына қарасты кен орындарда 8 қайғылы оқиға орын алды. Оның салдарынан 58 жасар өз ісінің білікті маманы қаза тапса, екіншісі енді ғана қызмет барысында бастау алып келе жатқан 29 жасар жігіт жұмыс барысында ажал құшты. Мұның барлығы керекті құрал жабдықтар мен техниканың жетіспеушілігінен деп түсіндіреді кенші саласының профессоры. Әсіресе жұқа қабатты көмірдалы технологиясын жетілдіру деген. Оны толыққанды автоматтандырады да, сол жұмыс жүріп жатқан кезде оның әрбір секунд минутына дейін қандай өзгеріс болады, бәрін көз алдыңа көрсетіп, содан сигнал беріп отырады екен. Осындай технология дүниесінің барлық жерінде, Америка, Европа, Ресей бәрінде қолданылған. Мысалы, Ресейдің Кузнецк бассейнінде 9 лава жұмыс істейді, Подмосковье бассейнінде 6 лава істейді, Америкада сондай. Тек сол технология бізде біреуде жоқ көрінеді. Соны неге алмасқа деген әзі қынжыласың. Ал жастар тарапы бұл мамандықтарға баруға аса құлшыныс танытпай отыр. Олардың бірі денсаулыққа зиян десе, екіншісі бұл саланы ұнатқанымен баруға ниет білдіріп отырған жоқ. Себебі еш жағдай қарастырылмаған деді. Мен негіз бұл мамандықты естігем. Жолдастарым, таныстарым түсеміз деп жатыр, бірақ мен өз басым түспеймін. Себебі білмеймін, шақ кенші деген ол өмірге қауіпті, зиян, жер астында қаншама газ, оның бәрі денсаулыққа зиян ғой. Кеншілер мамандығы өзіме қатты ұнайды. Болашақта ол мамандыққа әрине түсуге болады негізі. Қарағанды облысы кеншілерге арналған қала ғой негізі. Шахта, шахтерлар жалпы негізі өзіме ұнайды мамандық. Таң қалдыратыны, қауіпті осындай мамандық иелеріне ешқандай өтемақы мен денсаулықтарына кеткен зияндылығы үшін қаржылай көмек берілмейді екен. Айжырқын Сисен, Айман Сағатай, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Облысымыз бойынша осымен 11-ші рет Mining Week Казахстан атты халықаралық көрме ұйымдастырылып отыр. Биылғы жылы көрмеге әлемнің 13 елінен 100-ден аса компания өкілдіктері жиналған. Олар заводтар мен шахталарға өздерінің жаңа жұмыстарын экспозициялық түрде таныстырып өтті. Кеншілер қаласына келген көрме қатысушылары түрлі серіктестіктер мен әріптестік келісім шартқа отыруды жоспарлауда. Толығырақ тілші материалында. Ой,
көпшіліктің қошеметімен 11-ші халықаралық көрмеде ашылды. Көрмеге қатысуға қызығушылық танытқандардың саны жыл сайын артуда. Себебі бұл жерде әр елдің тау-кен металлургиясына қажетті кешендік өндірісінің ең керек деген жұмыстары қойылды. Қарағанды облысы республикалық ірі индустриалды орталықтардың бірі. Сондықтан да бұл көрме кәсіпкерлер үшін үлкен қызығушылық тудыратын сөзсіз. Халықаралық көрменің барлық қатысушыларына жемісті еңбек тілей отыра, оларға алға қойған жоспарлардың іске асуына мүмкіндік беретін өзара сәтті келісімшарттар мен келіссөздер жасалуына тілектеспін. Көрмеге қатысушы бірнеше фирмалар еліміздің сауда нарығында көптен бері жұмыс жасап келеді және халықаралық көрмелердің тұрақты қатысушы болып табылады. Бүгінде олардың біразы өз бизнестерінің аясын кеңейту мақсатында келген. Олардың арасында өңірлік құрылыс мет компаниясы да бар. Аталмыш кәсіпорын тау-кен өнеркәсібі бойынша құрал-жабдықтар шығарумен айналысады. Көрме бұл ақпараттық полигон. Бұл жерде барлық техникалық және технологиялық мәселелер талқылауға болады. Барлық коммерциялық желілерді есепке алмағанда шара аясында өзекті мәселелерді шешуге болады деп ойлаймын. Көрме шеңберінде өндірісті кәсіпорындарда өнімді арттыру мүмкіндіктерін қарастыратын семинарлар ұйымдастырылды. Қазіргі нарық кезінде бұл мәселе өткір күйде тұр. Халықаралық Майнинг Вик Қазақстан көрмесі Шахтер стадионында 25 маусымға дейін жалғасады. Еске сала кетейік, көрмеге кіру тегін. Айжарқын Сисен, Жаслам Ақылбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Халыққа қызмет көрсететін мемлекеттік құрылымдардың депутаттары өз бақылауларына алды. Қала әкімі аппаратының жетекшісі Арман Оспановтың айтуынша, аталмыш бағытта жұмыстар қарқынды жүргізілуде. Құжаттарды тіркеу мен рәсімдеудің барлық түрлері, сонымен қатар халыққа қызмет көрсету орталықтары мен басқа да құрылымдардың түрлі функционалдық жұмыстары өз уақытында орындалуда. Енді қала тұрғындары интернет портал арқылы барлық қажетті құжаттарына үйде отырып та тапсырыс бере алады. 22 халық қалаулысы мен әртүрлі құрылым өкілдері дөңгелек үстелде бас қосып, атқарушы орган жетекшілерінің есебін талқыға салды. Өткен жылы түрлі қызмет көрсету саласы бойынша 117 мыңға жуық жұмыс атқарылған. Алайда орындалу мерзіміне байланысты 400-ге жуық іс кешіктірілген. Ал ағымдағы жылы жалпы орындалған жұмыс көлемінің саны 11-ге артқан. Олардың 50 мыңнан астамы жүзеге асырылды, 70-ке жуығы тағы да кешіктірілді. Атқарушы органдар бар мәселені мамандардың жұмыс сағатының көп болуымен түсіндіріп отыр. Белгіленген уақытта айтылған жұмыстардың кешігу себептеріне байланысты жұмыстар атқарылуда. Дәл осы мақсаттарда күнделікті жұмыс тәртібінде бақылау күндері жүргізіледі. Онда кеңестің отырысы ғана емес, мемлекеттік қызметтік көрсетулер де талқыланады. Біз үнемі ішкі бақылау жүргізіп отырамыз. Ал алдағы жылы жаңа колл-центр жұмыс істейтін болады. Онда тұрғындар бірыңғай көпканалды телефон нөмері арқылы өздерінің құжаттарының қаншалықты дайын екенін біле алады. Халыққа қызмет көрсету орталықтарындағы электронды кезек және жұмыстың электронды форматы жұмыс барысындағы процедураларды жеңілдетеді және жемқорлық күмәнін сейілтеді. Ағымдағы жылдың мамырынан бастап маусым айына дейін бізде пилоттық режимде жергілікті атқарушы органдардың құзырына кіретін 5 мемлекеттік қызмет енгізілмекші. Толықтай алғанда біз мемлекеттік қызметтерді автоматтандыруды қолға алдық. Алдағы уақытта түрлі құрылыс жобаларын бекіту, жер телімін мақсатты тағайындауды өзгерту мен рұқсат беру және басқа да қызметтерге интернет арқылы үйден шықпай қол жеткізуге болады. Дегенмен де, бұл шара әзірге құжаттарды кешіктіру уақытына еш бөгет бола алмай тұр. 16-шы сайлау округының депутаты Қадырбек Әбдіров ең негізгі атқарылмайтын бөлім туралы айтты. Қарағанды қаласының архитектура және қала құрылысы бөлімі мемлекеттік мекемесі болды. Олардың еншісінде 321 іс бұзушылық, тұрғын үй қатынасына байланысты 66 іс бұзушылық, білім беру мекемесінде 2, жер қатынастары бөлімінде 1 іс бұзушылық бар. Мемлекеттік қызметтерге қатысты барлық айтылған мәселелерді депутаттар талқыға сала отырып, істі соңына дейін жеткізіп, алдағы уақытта барлығын бақылауларында ұстайтындықтарын айтты. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Республиканың түкпірінен келген әскери қызметкерлерді оқыту барысында суда 24 жасар жігіт тұншығып қаза тапты. Ажал құшқан азамат Атырау облысындағы нөмірі 414-те 33 әскери бөлімінде келісім шарт негізінде қызмет еткен. Әскери оқыту кезінде солдаттар суда арнайы берілген арақашықтықтан жүзіп өтуі шарт болатын, сонымен қатар суда сынақ тапсырушылар белгіленген уақыт ішінде судың бетіне шықпай жүзулері керек. Осы сынақты тапсыру барысында 24 жастағы аға сержанттың көзден ғайып болғандығы анықталды. Мұнан қарған қатысушылар құтқарушылардың көмегіне жүгінген, тек 2 сағаттан кейін ғана қызметкерлердің өлі денесі судан шығарылған. Аталған фактіні әскери прокуратурада растап отыр, алайда тергеу амалдары аяқталмағанша нақты себебін айтудан бас тартты.
21 июня при проведении тренировочных мероприятий на территории 21 Абай ауданына қарасты Спасск оқыту орнына Атырау қаласында келісім шартпен қызмет атқарып жүрген сержант суға батып кетті. Қазір оқиға орнында сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ол тәжірибелі қызметкер болған сондықтан денсаулығы сыр берді деген болжам да бар. Әзірге тергеу амалдары жүріп жатыр. Қарағанды облыстық халыққа қызмет көрсету орталығы заманауи технологияға көшуде. Онда курсанттарға жүргізуші куәлігін алар алдында ақылы үйрету жұмыстар жүргізіледі. Автодромда барлығы электронды жүйе арқылы автоматты түрде атқарылады. Сонымен қатар көліктерге нөмір беруде жаңа өзгешеліктер енгізілді. Автодромда қаланың жобасы көрсетілген және бағдаршам түрлі жол белгілері орнатылған. Мұнда келген жандарға ақылы түрде инструкторлар көмек көрсетеді. Курсанттар әбден дайын болған соң барып сынақ тапсырады. Аптаның 7 күнінде де автоәуесқойлар арнайы алаңда жетік түрде қалада жүру тәртібін үйрене алады. Автоәуесқойларды үйретуде барлығы электронды түрде атқарылады. Облыста бұл жалғыз автоматты автодром. Б категориялары 1600 теңге болады. С категориясы 1700 теңге бір сағаты, Д категориясы 2700 теңге. Бұның артықшылығы қасыңызда инструктор отырады. Автодром, ақыл автодром толығымен электронды түрде автоматтандырылған, яғни кішігірім қалашық. Халыққа қызмет көрсету орталығы автомектептермен меморандум жасаған. Ағымдағы жылдың 1-90-ында 1 миллион сомаға 1400-дей келісім шарт бекітілді. Сонымен қатар автокөлігін сатып немесе ауыстырған жағдайда көлік иесі өзінің бұрынғы нөмірін қалдыруына болады. Ал егер жүргізуші нөмірін жоғалтып алса, арыз жазып, бұрынғы нөмірі тіркеуден шығарылып, басқа нөмір беріледі. Жүргізушілерге заңды қатаң сақтау қажет. Вот он взял такой номер, полмиллиона, он 400 с лишним тысяч стоит, но он его впоследствии подарить не сможет никому. Это вот тоже новое, 802 приказ, это новый. Елімізде адам өлімінің саны жол көлік апаттарының себебінен көбеюде. Сондықтан жүргізуші куәлігін алуда сынақ жұмыстары автоматты жүйемен электронды түрде жүзеге асырылмақ. Жаңабек Наров, Айдын Жаққан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған спектакль қойылады. Серке Қожамқұлов атындағы Жезқазған музыкалық драма театры аталмыш қойылымды қоюға 2 ай уақыт көлемінде дайындалған екен. Бүгін кешілер шаһарына гастрольмен келген қонақтарымыз бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездесті. Кейкі Көкенбайұлы тарихта болған тұлға. Ресей патшасының 1916 жылғы маусым жарлығы себеп болған Торғай қазақтарының ұлт-азаттық көтерілісіне алғашқы күндерден бастап белсене қатысқан. Қатысып қана қоймай мергендер жасағын басқарған ерлігі ел аузында қалған батыр. Жезқазғандық музыка театры Кейкі батырды қазақ жұртшылығына таныстыру мақсатында осы пьесаны таңдап алыпты. Кейкі батыр бейнесін талантты актер Кенжетай Абелдин, Ақжан бейнесін Мируана Жанботаева сомдайды. Спектакльдің қоюшы режиссері Теміржан Жанботаев. Көкенбайұлы ол қазақтың батыры. Ол ана жердің батыры, мына жердің батыры емес. Ол именно ол қазақтың батыры. Қазақ елінің батыры. Ол сондықтан болып отырған нәрсе. Мына жастар білсін, бізде осындай батыр болғанын. Құрметті көрермен, бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.